Осы оқиғаға байланысты мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев түрік президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айтып жедел хат жолдады. Қайғылы оқиға туралы хабарды президент зор күйзеліспен қабылдаған айтылған жедел хатта мемлекет басшысы барша Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан бауырлас түрік халқына, қаза тапқандардың отбасылары мен жақындарына көңіл айтып, зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді.